Мінекей отбасымызбен жиналып қалдық. Қара қазан қайнаулы. Әке мен бала болып отыр мінекей. Күзерлесіп, әңгіме айтып, қандай керемет сәт. Төрт көзіміз түгел болсын, амандықта болайық. Бала шағамыз аман болсын. Бізге кеткенге қуанып тұрсың ба, әлде жылағың келіп тұр ба? Екі баламен қалу оңай дейсің ба? Пока дедің бе Мешке? Әміш? Нағашыларына барады. Амыр Али? Жарайды, мен şimdi тұрмын. Жарайды, давай. Мен сағынасың ба? Сағынамыз. Да. Точно ма? Точно. Жақсы. Ау! Сұлтан, кел пока дейін. Сұлтан, пока, Али. Кел пока дейін. Бүт. Адам деген аэропортта 1045 қой. Бұл жолы қай жаққа қашады деп ойлайсыздар? Қалайсыздар? Біраз ерте келеміз деп біраз кешігіп келдік. Жақсысыңдар ма? Мына кісілермен келдік. Отырып шаршады. Жарты сағат кешігіп ұштық. 20 минут кешігіп қондық әйтеу. Ал енді қазір мама папаға сюрприз болып барамыз. Кеттік Әмір жүр. Әмір, баштақ отырайық. Ал, мына кісі ата-әжесіне сюрприз болып келді. Мына кісілер күтіп алды. Қазір ата-әжесіне апарамыз. Ағашылар күтіп отырған шығар. Білмейді де ғой. Күшті торт болды. Canıma tort. Osman çekeceğim şimdi. Siz mi çekeceğim? Bütçeğini bu. Torta görüşürüz. Tortun özünden nağız tortu ki. Ağzımdan. Yüksüme kaldı. Бүгін вообще қарамадым мен. Мүлдем сезген жоқсыңдар ма? Бір грамм Ben sevsem ne daha дейсің? bağlanaktım diyor. O da kaydetsın. Ne yapayım? Звондаған mesela videomu. Алмай қойдым мен. Мен деді ойлап қалдым, бұлар неге шықпай қалды өзі. Балалар ауырып қалған жоқ па дедім. Мынаған жаздым әттен кешке. Меруерт бүгін неге жымсырсыңдар деп. Телефоным бұзылып қалды. Жеңгем хабарласқан бағана сосын айтқан. Жанкеде вторник күні келетін болды деп. Жақсы болады екен деп. Сосын телефоным бұзылып қалып. Бір Өтірік шықпай отыр ғой, алла. Өтірікті күшті айтады екенсің. Бәрін өтірік айтқан екенсің. Мақпалға жаздым. Айтпаңдар деген ғой мен. Меруеттен хабар бар ма өзі балалар бәріне не жоқ қой деп сізбен Мақпал. Мама Мерует маған хабарласқан деп кімнің суретін жіберген екен соны жіберді деп сосын жүрегім орныққан. Сөйтсем бұлар айтпай бүйтіп сюрприз жасадыңдар ма? Сюрприз болып келіп қалдық. Тортпен шай ішеміз дейді, оны торт анау. Мамам шай асып қой деді. Тортпен шай ішеміз. Мақпал сүтті торт әкеле жатыр. Иә. Ол да өтірікті күшті айтады. Бәрі айтып ойнады, ойнап бердім дедім ғой. Жата берейін деп едім, келе жатыр мені балалар келгенде келе жатқанда неменеге жатасың, қазір келіп кетеміз деп айтты Мақпалға деп сөйтті. Жарайды, телевизорға отырайық деп отырғанбыз. Ой, не болса да күшті сюрприз болды. Бірақ өтті. Жарты сағат кешігіп ұштық, жарты сағат кешіп қондық, сонымен кеш жетіп қалдық. Әйтпесе біз 9-да Алматыға қондық, онда келіп қояйық дегенбіз. Мақпал кіріп келгенде Мақпалдың қолдағы тортқа қарап жоқ болғанға айтамыз жүрегім қиналысып қалды. Неге торты қайда деп. Сөйтіп болады әлі торттап кел деп сөйтті. Tortlak böyle Tortta bunun özür dilerim istedim. Тортта кел деп оған жіберген кезде батайтын даланы көре берейік деп үстінен шығып бара жатқанбыз ғой. Үстінен сендер кіріп келе жатқанда. Бүйтіп қарасам бір Қайдағы қарар білмей тұрып қаптым. Жүрегім сұрық қате түсті. Бір түрлі болып қалдым ғой, Аллам адам. Шынба өтірік пен не көріп тұрмын деген ұқсадым. Елес көргендей болдым. Мен есімнен ауысып қалған жоқпын ба деп шошыдың ба? Шын сөйттім, шын кеттім өтірік кетті. Ассалаумағалейкум. Ойбай, мына кісінің сұрып қайдан келді? Мына бақы деші. Концерт көп бізде. Сюрприз удался? Мына кісі біледі ол, мен айтып қойған, мына қорал күтіп алады деп ойлап айтып қойдым. Әкел баста. Әкел.
Senin erkesi serkesin. Allah. Ортаншы болып Қалайсың да? ортаншыға оқ тимесе оқ тимесе бақ тимейді. Қалыңыз қалай? Қалайсыңдар? Ол ұйықтап жатыр, ұйықтап жатыр.